Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо дармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда. Тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш рет бас мүфти атанған Рәтбек Қажы 80 жаста. Бүгін Абызғартқа президент жарлығымен парасат ордені табыс етілді. Еліне ес, дұшпанға сес. Бүгін ел қорғаған Матай Бөрібай батырдың алып ескерткіші ашылды. Әкіммен кездесіп ұсыныс жасады. Үнділік инвесторлар Алматы облыстық көпсалалы ауруханасы жанынан 360 орындық стационар салғысы бар. Қазақстанның тұңғыш мүфтиі Рәтбек Қажы 80 жаста. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының тұңғыш төрағасы бас мүфти Рәтбек Қажы Нысанбайұлына мемлекет басшысының жарлығымен берілген парасат орденін салтанатты түрде тапсырды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 30 жылдығына орай Қазақстанның бас мүфтиі иығына шапан жапты. Рәтбек Қажы Нысанбайұлы 1940 жылы дүниеге келген. Саналы ғұмырын мемлекеттің қалыптасуы барысында діни тұрғыда мұсылмандардың рухани байлығын арттыруға арнады. 1993 жылдары Қазақстан Республикасы Жоғарғы кеңес депутаты, ұлттық саясат, мәдениет дамыту комитетінің мүшесі, Қазақстан халқы ассамблея кеңесінің мүшесі болды. Көп жылғы еңбегі бағаланып, Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Жоғарғы парасат орденін облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы табыстады. Сонымен қатар жүрек жарды лебізін білдіріп, барша жетісулық жұртшылық атынан иығына шапан жапты. Ерекше оқиға, жақсы жағдай. Мен әне күні Астанаға есепке барғанда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелев осында шешім қабылдады деп айтты. Үлкен дін жағына Қазақстанның тәуелсіздік алған кезіндегі оның алдындағы соның бәрін еске алып осында үлкен марапат жасаған. Өз басым қатты қуанып қалдым. Рәтбек Нысанбайұлы Мирараб медресесі, Бұхара педагогикалық институты, Ливия университетінде білім алған, лицензиат ғылыми дәрежесінің иегері, араб, өзбек, парсы, ағылшын және орыс тілдерін жетік меңгерген. Өз кезегінде облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Келемсейіт те діни тұрақтылық, ұлтаралық татулықты сақтауда атқарып жатқан істерін ерекше бағалап алғысын айтты. Салтанатты жиынға арнайы келген Қазақстанның бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы да құттықтау сөз айтып, өзі құрған діни басқарма тарапынан сый-сияпат көрсетті. Хазіретіміз сол алғашқы жылы ең үлкен еңбегі Орталық Азия мүфтилердің құрамында болған Қазақстан мемлекетінің мүфтилігін дербес мүфтилік етіп құрып 1990 жылы 12 қаңтарда құрған болатын. Мінекі биыл бізге 30 жыл толды. Осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдығының аясында тәуелсіздігіміздің 30 жылдығының қарсағында осындай үлкен наградаға ие болып жатсыз Қазірет. Бұл сіздің мінекі еліңіздің, елбасының еңбегіңізді бағалап беріп жатқан үлкен сыйы. Қазірет, тағы да құтты болсын деймін. Қазақстан тарихындағы ең алғашқы мүфти алғаш болып Құран кәрімді қазақ тіліне аударған. Бұл еңбегін ислам танушы ғалымдар жоғары бағалайды. Қажы бастамасы мен ел аумағында ислам әлемі Шапағат Нұр журналдары шығарылды. Ол бас мүфти болған кезде елдегі мешіттер саны 1,5 мыңға дейін көбейді. Алматыда бас мешіт салынып, ислам университеті ашылды. Осындай құрмет қошеметке бөлінген ақсақал ел азаматтарына алғысын айтты. Бір жақсы күн болып тұр. Бірінші елбасына, екінші президентіміз Тоқаевқа көп рахмет айтамыз. Осы басшылар аман болсын, елін гүлдендіріп көтере берсін. Жақсы дәрежедегі алдыңғы қатарлы мемлекеттерге біздің мемлекетімізді қосуға әрекет жасасын демекшімін. Қазақстан ең алдыңғы қатар мемлекеттердің қастарына қосылуына Алла нәсіп етіп жеткізсін, әмин демекшімін. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облыстық көпсалалы ауруханасының жанынан жаңа стационар салынады. Облыстық аурухана аумағында бой көтеретін емдеу мекемесі 360 орынға лайықталмақ.
Небәрі 4 жыл ішінде мұнда бүгінге дейін тапшы болып келген мамандар мен сұраныстағы бөлімдер ашылады. Мәселен, ағзалар трансплантациясы, кардиохирургия, балалар хирургия орталығы жұмыс істейтін болады. Үндістаннан арнайы келген инвесторлар аймақ басшысы Амандық Баталовпен кездесті. Алдағы жоспарларын таныстырды. Өңір медицинасын дамытуға бағытталған жоба құны 5-6 миллиард теңге. Жергілікті билік қолдаса, инвесторлар келер жылы іске кіріспек ниетте. ICM Edutech компаниясы өкілдерінің сөзінше, мемлекеттік жеке меншік әріптестік бастама аймақ ауруханасының материалдық техникалық базасын нығайтып қана қоймай, мықты кадрлер жасақтауға да негіз болмақ. Ол үшін 2021 жылдан бастап жетісулық дәрігерлер Үндістанда біліктілікті арттыру курстарынан өтеді. Жиын соңында қос тарап өзара меморандум жасасты. Амандық Ғаббасұлы өңір басшысы ретінде инвесторларға өз талаптарын қойды. Ол медициналық қызмет сапасын жоғарылығы мен қол жетімділігі және мамандар қысқартылмауы. Бүгінгі әріптестігімізге өте қуаныштымыз. Бұл өміршең жоба. Қос ел үшін де пайдасы зор. Халық үшін, облыс тұрғындары үшін медицинаны дамытуға күш саламыз. Біз жобаны 4 жыл деп отырмыз, бірақ неғұрлым жылдан аяқтауға тырысамыз. Соңғы үлгідегі заманауи қондырғылар алып келеміз. Біздің елдің мамандары осында келіп білгендермен бөлісетін болады. Бүгін келісім шартқа қол қойдық. 30 жылға дәрігерлік управлениеға біздің облыстық аурухана берілді. Біріншіден целевой назначение өзгермейді. Ол сол біздің Алматы облысының халқына көмегін көрсетеді. Біздің мамандарды Индияға апарып оқытады. Және де біздің барлық қызметкерлеріміз орнында қалады. Кеңескен іс келелі болады. Облыс әкімі талабына сәйкес медицинаның дамуына қаржы құйғысы бар инвесторлар бүгін аурухана ұжыммен кездесті. Жоба таныстырылымы барысында көпшілікке ICM Edutech компаниясының өз мұрат мақсаттарынан да ақпар берілді. Оқыту орталығы бар емхана ашылса, компанияның да мүмкіндіктер көкжиегі кеңейе түспек. Атап өтерлігі, облыстық клиникалық аурухананың жарты ғасырлық тарихы және жоғары санатты мамандары бар. 168 дәрігер мен 600-ден аса орта кіші буынды қызметкерлер күніне 70 науқасқа дейін қабылдайды. Жылына мұнда 13 мыңдай тұрғын ем алады. Сондықтан медициналық мекеменің дамуы, кардиохирургиядағы күрделі оталар, ағза трансплантологиясы, шала туған нәрестелерді жетілдіру бағытындағы жұмыстарды әлемдік деңгейде көтеру заман талабы. Бұл өз кезегінде отандық емдеу ісін жаңа санатқа көтеріп, елде медицина туризмін дамытуға жол ашпа. Тиісінше жобаның мән маңызын терең түсінген клиника қызметкерлері бастаманы қуана қолдайтындықтарын танытып, істеріне сәттілік тіледі. Біз көмек көрсетеміз. 2 миллион бар Алматы облысының адамдары осы біздің больницада, біздің клиникада ем алады. Енді бүгін өте қуанышты жағдай. Бүгін қазір инвестиционный проектпен танысып жатырмыз. Оның жаңағы басшылары біздің Алматы Асфендияров университетін бітірген жігіттер. Ойлаймын, бұлар бәрі осы жерде 7 жыл оқыған, өздері білет. Енді мінекей бізге сондай жақсы көмек жасап атыр. Бүкіл Алматы облысының халқына үлкен жұмыс деп ойлаймын. Өте жақсы, біз өте қуаныштымыз. Ақсу ауданында Матай Бөрібай батыр ескерткіші ашылды. Алып мүсін елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бой көтерген. Жансүгіров ауылына кіреберісінде қасқайып тұрған Қазақ батыр ескерткішінің ашылу салтанатына еліміздің және облыстың танымал тұлғалары келіп, тарихи сәтке куә болды. Жансүгіров ауылының шығыс айналма жолында Бөрібай батыр ескерткіші ашылды. Алып батыр мүсіні айналасына қазақ халқының елі мен жерінің азаттығы үшін жоңғар басқыншыларына қарсы күрескен батырлар есімі қашалған тақталар орнатылды. Айта кетейік, болашақта бұл батырлар рухына арналған кешенге айналмақ.
Матай Бөрбай батыр қазақ тарихында жоңғарларға қарсы соғыстан Найман, Жалайыр, Қоңырат жасақтарын біріктірген тарихи тұлға ретінде танымал. Әскерді басқарып, ұрыста тиімді, әдіс айлаларды пайдаланып, жұртын демеп, рух берген мықты қолбасшы ретінде сипатталады. Ержүрек батыр ескерткішінің ашылуы жұма күнмен тұспа-тұс келді. Жиналған жұрт рухына тағзым етіп, оның ерлігін баяндады. Ескерткіштің тұрғызуға аудан тұрғындары мен демеушілер есебінен 60 миллион теңге қаржы жиналса, облыстық бюджеттен айналасына баптандыруға 52 миллион теңге бөлінді. Еңселі ескерткіш ел мен жер үшін ерлік көрсеткен батырлар рухын көтеріп тұрғандай. Батыр ескерткіштің ашылуына атсалысқан ұйымдастырушы Берікбол Қасымовқа, мүсінші Қазбек Дулатовқа, жобалаушы Нүкен Сұлтанбековке, демеуші болдыған Молдияр Нұрбаев, Мүсеке Амиров бауырларымызға, аталарымызға, ағаларымызға және қолдау танытқан барша азаматтарға облыс әкімі атынан алғыс білдіреміз. 1930 жылғы Бөрбай көтерілісінің салқыны осы кісінің есімін ұранға алып, бүткіл Ақсу халқы Совет үкіметіне қарсы көтерілісі сол кездегі саясатқа өздерінің наразылықтарын білдірген болатын. Сондықтан ол қозғалыс сол кездегі билікке жақпай, Бөрбай есімін архивтегі бүткіл Бөрбай туралы құжаттарды барлық деректердің бәрін көзін жойды. Сол себепті басқа батырлар сияқты оқулықтарға да ене алмай қалды. Егемендік алғаннан кейін осы баштандақтардың орнын жойып, қалпына келтірейік, шындықты қайтадан орнына келтірейік деген мақсатпенен біз осы шаруаны қолға алдық. Бөрбай батыр шамамен 1694-1756 жылдар аралығында өмір сүрген, ұрыста мерт болған, Жетісу тумасы алғаш аманатталып, Ұлытауда жерленген, қабірі Түркістанда. Ұрпақтары мен ұйымдастырушылар оңтүстіктегі зират басынан біреу топырағы келді. Оны ескерткіш тұғыры түбіне салтанатты түрде салды. Бөрі байрақ, жау қашаптым, бөрі байлап деген келеді ұлдай. Аруақты, атақты, кәдімгі қазақтың мұнау ең үлкен батырларының бірі бөрі бай. Өзінің туған елі Ақсу жерінде үлкен еңселі ескерткіш болды. Үш жыл тұрғаннан кейін еңсе көтеріп тұрғаны бұл ұрпаққа айбын, кәдімгідей ерлікке өнеге деп айтар едім. Мына Бөрібай батырдың мына мүсіндегі композициялық мағынасы осы бір тыныштықты бағып тұрғандай бір әсер қалдырады. Астындағы аты да құлағы елеңдеп бір дүбірді тыңдап тұрғандай бір сондай бір сипат береді. Өзіміздің осы композициялық өзіміздің көңілімізден шықты. Халқымда көңілінен шықты деп ойлаймын. Жауға қарсы күресте халықтың басын біріктіріп, ауыз бірлік түбі ел тұрақтылығын негізге алған Бөрібай батыр ескерткіші аудан кіреберісінде қасқайып тұр. Еңселі тұғыры 8, мүсіні 5.5 метр. 5.5 тонна қоладан құйылыпты. Батырдың айналасына жоңғар шапқыншылығында қазақты басқарған ержүрек 300-дей батырымыздың есімі қашалды. Абаттандыру жұмысы жүргізіліп жатыр. 200 түптей жасыл желек отырғызылған. Болашақта халық тынығатын, жастарды отансүйгіштікке тәрбиелейтін тарихи кешенге айналмақ. Халық пен қолашық жомарт жандар мұрындық болған игі бастама түбі тек жақсылыққа негіз болмақ. Менің ұғымымда бұл өзіңді танудың, елді танудың, жұртты танудың, тарихыңды танудың бірден бір белгісі, бірден бір үлкен бөлігі. Сондықтан біз ескерткіш ашылды деп оны той төңірегінде ғана қарамай, оның қазақ халқының тарихында әлі зерттелмеген шаруалардың жаңадан ашылуына септігін тигізетін игі шара деп қарау керек. Соған жасалған баспалдақ деп қарау керек. Ғылым жолына баратын бесік деп қарау керек. Өте жақсы. Бала шаға келіп, арасында міне алып берсе осы келесі жылы гүл болады бұл жерде. Анау мына осы жерде отыратын орын болады. Бәріміз балаларымызбен келіп, осының бәрін еске алып айтып отырамыз. Алла Тағала енді осы жүрген халқымыз аман, еліміз тыныш болып, барлығына осы атамыздың рухы бір жақсы қолдап қорғап жүрсекен дейміз. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан.
Урпақтар ұмытпайды. Талдықорғанда қос бірдей ескерткіш тақта орнатылды. Шахар орталығы Шевченко көшесіндегі көпқабатты екі тұрғын үй бұрышына Мұхаммед Нұр Мұсабаев пен Галина Черникова естелік тақта ілінді. Ашылу салтанатына облыстық ардагерлік кеңесінің мүшелері келді. Жиналғандар марқұмдарды еске алып рухтарына тағзым етті. Айта кетейік, екеуі де облыс тумасы, өңіріміздегі білім саласының дамуына сүбелі үлес қосқан білімді ұрпақ ұлт болашағы екенін үнемі жастарға насихаттап жүрді. Еңбек ардагерлері өңірге сіңірген еңбектер үшін тыл еңбек, ерен еңбектер үшін мерекелік медальдармен марапатталған. Айта кетейік, естелік тақталар қала әкімінің қолдауымен орналтылып жатыр. Алдағы уақытта шаһардағы үш азаматқа арналған тақта ілуі жоспарда бар. Сонда жалпы облыс орталығында ескерткіш тақта саны 28-ге жетпек. Үлкен үлгі ғой, ылғи жастарға, балаларға. Көп рахметімді айтам, областной комитет, городской комитеттерге, ардагердің бастықтарына, барлығына да. Осы мына жасаған мейрам ғой қазір енді, еске аламыз, барлық жастар соны көріп, бәрігілі еске алып нетеді ғой, рахмет. Облыста жаңа ПТР зертхана ашылады. Жұқпалы індет белгісін анықтайтын арнайы орталық 90 айына дейін іске қосылмақ. Бұл туралы облыстың бас дәрігері Өмірзақ Ниязбеков мәлімдеді. Айтуынша, зертхана Алагөл немесе Сарқан ауданында болады. Қазір осы мәселені шешу жолдары қарастырылып жатыр дейді ол. Жаңа лаборатория індеттің алдын алу мақсатында күніне 5000-нан аса тест анализін қамтымақ. Жалпы басқарма басшысы Жетісу медиалаңында коронавирустың екінші толқынына дайындығын да баяндады. Ол үшін облыстық ауруханаларда 5280 төсек орын әзірленген. Сондай-ақ облыс орталығында 200 төсектік модульдік инфекциялық аурухана пайдалануға берілді. Одан бөлек 13 медициналық мекеме оттегі станциясымен қамтамасыз етілген. Өткен тәулікте жаңадан 10 адам тіркелді. Оның айта кетейін, Талдықорған қаласында 2, Талғар ауданында 3, Қарасай, Сарқан, Іле, Панфилов, Алагөл ауданында 1-1-ден. Оның ішінен симптомы барлар 6, симптомсыз формалары 4. Елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, республикамызда бір тәулікте 600-ге жуық адамнан коронавирус анықталды. Бұл кешегі күнмен салыстырғанда 100 адамға көп. Әсіресе Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Қостанай облысы мен Нұр-Сұлтан қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 115 мыңға жуық. Оның 108 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 1857-сі көз жұмған. Талдықорғанда пробация қызмет есебінде тұрған азаматтар қамқорлыққа зәру қарттарға көмек көрсетті. Олар облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасымен бірігіп, жер үйде тұратын соғыс ардагерлері, мүмкіндігі шектеулі жандар мен жалғыз басты ардагерлердің ауласын, қора-қопсын тазартып, үй шаруашылығына жәрдем берді. Еріктілер алдымен қала шетінде тұратын жалғыз басты ана бірінші топ мүгедегі Рая Мәмбетованың үйіне барды. Кейуана 80 жаста көзі нашар көреді. Үй шаруасымен айналысуға шамас жетпейді. Кейуананың жағдайын ескеріп, біз біргеміз қайырымдылық шарасы аясында пробация тізіміндегі жастар көмекке келді. Жалпы бұл шараның мақсаты үлкендерге құрмет көрсету дейді ұйымдастырушылар. Осы акцияда қарт адамдардың қысқы отын жарып, жан-жақ төңірегін жинау, сонда жұмыстары атқарылып жатыр. Сонымен қатар Талдықорған қаласының пробациясының есебінде тұрған 50 сотталғандарға, яғни жағдайы төмен отбасыларға, және де жұмыссыз жүрген отбасыларға Талдықорған қаласының жұмыспен қамту орталығымен бірігіп, 15 МРП көлемінде ақшалай көмек көрсетіліп жатыр. Талдықорғандағы олимпиадалық резервтегі мамандандырылған спорт мектеп-интернаты колледжінің ғимаратында күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Құрылысы биыл көктемде басталған, қазір 85% аяқталған. Осыған байланысты облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжманов спорт нысанына арнайы барды, жұмыс барысымен танысты.
Олимпиадалық резервтегі мамандандырылған спорт мектеп-интернат колледжі 2003 жылы ашылған. Содан бері ғимаратқа бірінші рет күрделі жөндеу жұмыстары жүріп отыр. Оған жұмыспен қамту жол картасы аясында 400 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Мердігер компания Талдықорғанда Golden City DS серіктестігі. Мұнда 100-ге жуық адам еңбек етеді. Барлығы жергілікті тұрғындар, құрылыс заттары да отандық өнімдер. Жұмыс графигі бойынша жұмыстар атқарылды. Енді құрылыс жұмыстары болғаннан кейін қиындықтар болды. Жаз айларында өздеріңіз білесіздер, пандемияға байланысты. Бірақ оған қарамастан құрылыс тоқтаған жоқ. Облыстық санврачтың нұсқамалары бойынша объектілерде барлық қатаң түрде қауіпсіздік шаралары сақталды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов құрылыс жұмыстары жүріп жатқан 4 қабатты спорт нысанын түгел аралап шықты. Сапаға көңіл бөліп, бірқатар ескерту айтты. Әсіресе ойын залының еденіне паркет төселу тиістігін тілге тиек етті. Бұл мектебімізде біздің облысымыздағы ең мықты спортшыларымыздың бәрі іріктеліп, осы жерде 7-ші сыныптан бастап колледжде білім алады. Құрылыс жұмыстары жол картасы бойынша бөлінген қаражатпен жүргізіліп жатыр. Қазір тікелей облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы және осы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат колледжінің директоры осы жерде біз күнделікті қадағалаудамыз жұмысты. Күрделі жөндеу жұмыстары кестеге сай кезең-кезеңмен атқарылып жатыр. Мердігер компания басшыларының айтуынша желтоқсан айында ғимарат толық пайдалануға беріледі. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықты саулықта қауышайық.